Енді осы және өзгеде жаңалықтар толығырақ. Шеті опырылған санды қалтына келтірудің қажеті жоқ. Қызылордада бір жақ бөлігі құлаған жатақана түгелдей сүрілетін бол. Ал шенеуніктер оның тұрғындарын далада қалдырмаймыз деп сендіруде. Салынғанына жарты ғасырдай болған үйдің оң жағы кеше түнде жермен жексен болған. Құдай сақтап, нысанның үйіндіге айналған бөлігінде адамдар тұрмапты, ал келесі шетіндегі 46 отбасы түн ортасында жақын маңдағы мектепке көшірілді. Әбден шошынып қалған халыққа психологиялық және медициналық көмек көрсетілген. Төтінші жағдайдың нақты себебі қазір анықталу үстінде. Төтенше жағдай кешетінде Титов кентінде болды. Бес қабатты жатақананың бір бөлігі әпсәтте құлап үйіндіге айналған. Қайта бұл жолы адам шығыны болған жоқ. Өйткені онда ешкім тұрмапты. Десе де бөлмелерді қыруар ақшаға жөндеп, әнеміне көшкелі отырған тұрғындар бар. Олардың су жаңа мүліктері қиранды астында қалған. Құлаған этаждың дәл түбіндегі үшінші этажда тұрамыз. Қаншама заттар бар, стройматериал. Барлығы осының ішінде қалды. Ремонты бар қаншама, туалет салдық новый, паровой жүргіздік. Барлығын жөндедік өз қолымызбен. Апаттан үйдің сол жағында тұратын халықта қатты қорқып қалған. Сондықтан түн ортасында сергелденге түскен жұртқа психологиялық көмек көрсетілді. Әрі 46 отбасы бірден жақын жердегі мектепке көшірілді. Олар тамақ және дәрі-дәрмекпен қамтылған. Десе де мұндағы жағдайға көңілдері толмай отыр. Әсіресе мүгедектерге қиын соғуда. Екінші мектепке апарды, мұрагер мектебіне. Ол жақта, конечно, мүгедектерге жағдай жасалмаған ғой. Әрине бар, кроваттары, матрастары бар. Но бір-екі сағат отырдық та, қандай ұйқы болады үйінде мынандай болып атқанда. Жатақхана тұрғындары мектепте ұзақ тұрақтамайды, дейді билік өкілдері. Яғни олар жалдамалы пәтерге қоныс аударады. Оның 6 айлық ақысын мемлекет мойнына алмақ. Мәслихаттың шешімі бар. Осындай жағдайлар орын алғанда, осы тұрғындарды жаңағы пәтермен, уақытша пәтермен қамтамасыз етуге. Сол бойынша, сол бағыт бойынша біз жұмыс жасап, осы 46 отбасын сол жұмыстармен, сол бағытта орналастырып жұмысымыз жасаймыз. Тіпті жарты жылдан кейін мемлекеттік бағдарламамен үй беріледі деп әдені үйіп төкті. Сонда да қарашаның далада қаламыз ба деген үрейі басылар емес. Өйткені бұған дейін бөлмелерін жекешелендірмепті. Ал опырылған нысан түбегейлі сүрілетін болды. Негізі бұл жатақхана жарты ғасыр бұрын салынған. Соған қарағанда апатқа оның әбден ескіруі себеп болуы мүмкін. Бірақ жазатайым оқиғаның нақты себебі енді анықталады. Белгілісі, бұған дейін үй апатты деп танылмаған. Қазір оқиға орнында құтқарушылардың жұмысы жалғасуда. Олар үйінділерді тазартып жатыр. Ал үйсіз қалған халықтың жағдайын назарда ұстау үшін арнайы комиссия құрылды. Нұргүл Нұрланқызы, КТК, Қызылордадан.